бауырсақты қайда пісіресіз Ага, қана? вообще куриный маслға пісірген дұрыс болады, өйткені ол арзан болады. Біріншіден, Ол кәдімгі арнайы кәдімгі, сатылады. иә. Болмаса өзіміз кәдімгі іш майын қорытып жасаймыз. Иә, олай да болады. Бұрын, мысалы, бұрын біздің қазақтар қалай жасаған? Ол кісілерде ол кезде шемішке май деген болмаған ғой. Олар кәдімгіде майды қорытып, иә, тоңмай дейді оны біздің жақта, иә. Және ол бауырсақтар өте керемет болған да. Қуатпайды ол бауырсақ, сосын май сіңіріп алмайды, иә. Вот. Сондықтан сол нәрсені просто әкелу керек. Осы индустрияның дамығандағы, мысалы, жаппай әйелдердің жұмысқа шығып кетуі, соның барлығы ғой қазіргі уақыттағы өздерінің салдарын ақсатып жатыр, иә? Ақсатып жатыр. А бұрынғы біздің ата-бабаларымыз негізі өте дұрыс тамақтанған. Прямо бір ер адам бір қойдың етін, бір қойдың майын жеп тастайтын күш қуаты болған. Далаға аңға шығады, болмаса жаңағы жаукершілік болады. Сол кезде кәдімгі тіліп-тіліп тұздалған майды аузына салып жүріп, күні бойы тіпті су да ішпей жүре беретін замандар болған. Күш қуат тамақтан кәдімгідей алған. А қазіргі еркектер бір қойдың етін жемек түгілі бір табаққа салған етті жей алмайды, соны жеген өзінде менде дискомфорт, иә, осылай отырады деген сияқты проблемамен келеді.